Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Сіздермен бүгін біз Word мәтіндік редактормен танысатын боламыз. Олай болса, бағдарламаны іске қосудан бастайтын боламын. Бірінші, біз әр бағдарламаны іске қосқан кезде пуск батырмасын басамыз. Оның қазақшасы іске қосу. Пуск батырмасын басамыз, бізге барлық бағдарламалардың тізімі шығады. Біз осы жерден өзімізге керекті кез келген бағдарламаны іске қоса аламыз. Біздің жағдайда Word мәтіндік редакторы керек. Ол Microsoft Office папкасында болады, және де бұл офистік бағдарламаларға жатады. Ол кез келген компьютерде болмайды, оны арнайы бағдарламалардан жүктеп орнатуымыз қажет. Енді бүгінгі қазіргі мен аша бастайын. Microsoft Office. Міне осындай папканы тауып аламыз. Үстін басамыз, бірнеше программалардың тізімі шығады. Осы тізімнің ішінен бізге керегі Word мәтіндік редактор. Ол Microsoft Office Word болып жазылады. Және де бұл жерде менде 2007 жылғы версиясы орнатылған, басқа да версиялары болуы мүмкін. 2010, 2013 деген сияқты басқа да версиялары болуы мүмкін. Бізге мына осы Word деген сөз табылса болды. Microsoft Office Word. Бұл офистік кеңсеге арналған бағдарламалар. Кез келгенінің өзінің қызметі бар. Біздің жағдайда осы Microsoft Office Word бағдарламасын басамыз. Мінекей осындай бізге Word бағдарламасының терезесі ашылады. Бірінші терезе ашылды. Енді осы жердегі главныйда бізде керекті өзімізге жазуымызға қатысты құралдар бар, құрал саймандар бар. Және де біз кез келген сөз жазатын болсақ, мысалға алайын, Қазақстан дейікші. Менің отаным Қазақстан деп жазайыншы мен, мысалға. Менің отаным Қазақстан. Бұл сөзді әріпін, стилін өзгерту жағын мен сіздерге түсіндіріп өтейін. Біз бірінші кезекте бұл сөзді ерекшелеп, стилді, әріптің өлшемін өзгерту үшін бірінші кезекте бұл сөзді біз ерекшелеп аламыз. Ол үшін мышканың бірінші батырмасы сол жақ батырмасы, яғни сол жақты басып тұрып, жібермей, солға қарай жылжытамыз. Міне, солға қарай жылжытып, ерекшеленіп болғаннан кейін тіндерді босатамыз. Енді осы белгіленген жерде әріптің өлшемін, стилін өзгерту үшін міне бізде әріптің өлшемі және стилі бар. Осы жерден әріптің кез келген өлшемін қоя аламыз. Және де әріптің стилін өзгерте аламыз. Міне байқап тұрғандарыңыздай, кез келген стилді қойсақ, әрібіміз, біздің сөздеріміз өзгеріп отырады. Көбінесе құжаттарда осы Times New Romanмен жазылады. Міндетті түрде есте сақтап қаламыз. Осы Times New Romanмен жазылады, және де көп құжаттар 14-ші шрифтпен, 14-ші өлшеммен жазылады. Жақсы, олай болса, енді бұл тақырып болғаннан кейін тақырып ортаға түсіп жатады. Ол үшін біз сөздің орналасуын төмен көрсетіліп тұрғандай 4 ұйымдастырылу қойылған, орналасу қойылған. Соның ішіндегі мысалға қазір біріншісінде тұр, парақтың сол жақ шетінде тұр. Екіншісін басатын болсақ, парақтың оң тұсына тураланады. Және де келесісін таңдайтын болсақ, парақтың сол шетіне, оң жақ шетіне тураланады. Түсінікті болса, осы жерді қайталасаңыздар болады. Міндетті түрде бағдарламаны ашып, осылай жұмыс жасап көріңіздер. Және де кейбір сөздерді жирный қылу керек болады. Қарайтып ше, мысалға менің деген сөзді қарайтатын болсам, осыны мышканы басып тұрып, ерекшелеп аламыз. Және де Б, немесе басқа да Word бағдарламасында Ж деп тұрады бұл жерде. Жирный болып. Басамыз, қараяды. Көрдіңіздер, мына сөзбен мына сөздің айырмашылығы
бар. Және де кейбір сөздердің астын түртіп қою керек болады, сызып. Мысалға, менің отаным Қазақстан деген сөздің астын сызатын болсақ, міне, кейбір Word бағдарламаларында Ч деген әріп тұрады. Мына астындағы сызыққа қараймыз, мінде тұрған. Міне, асты сызылды. Келесі, міне, отаным деген сөзді алатын болсақ, оны курсив, яғни қисайтып, міне, көріп тұрсыздар, курсив деген сөз шығады. Осыны бассақ, міне, сөзіміз былай осылай қисаяды. Түсініп жатырмыз ғой. Және де бұлардың кез келген мысалға таблица құруға болады. Вставка таблица. Таблица қоюға болады. Бірнеше таблица қанша қойғымыз келеді, сонша қоямыз. Немесе бұл жерде ең максималды таблица 10-8 екен. Біз одан да үлкендірегін қоятын болсақ, вставить таблицу басамызда число столбцов және строк деген осы жерді көбейте берсек болады. Кез келген жерге өзімізге ыңғайлап. Жақсы, енді біз осы тақырыпқа байланысты біз осыған рамка қоюды үйретсем деп отырмыз сіздерге. Осы жерден мысалға кейбір тақырыптарда, баяндамаларда, рефераттарда рамка қою керек болады. Ол үшін разметка страницаға басамыз. Мына жерде границы деген тұр. Границыды басамыз. Енді осы жерден біз рамканы таңдаймыз. Рамканы басқан кезде бізге рамкадан мына жерден түрлі рамкалердің таңдаймыз. Міне, мысалға, мен таңдайтын болсам, окейді басамын. Міне, рамкамыз пайда болды. Немесе мен рамканы өзгерте берем. Басқа рамканы таңдаймын. Осы жерден рамка қойылады. Мына жерден таңдаймыз. Міне, кез келген өзгерте береміз. Немесе кейбір кезде рамканы алып тастау қажет болған жағдайда границыды басамызда, рамка тұрған жерде нет деген бірінші қатар тұр. Соны таңдасақ, рамкамыз жойылып кетеді. Жақсы, олай болса, бүгінгі Word бағдарламасымен танысуымыздың соңына келіп жеттік. Сабақ түсінікті әрі қызықты болды деп ойлаймын. Сабақ ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер.